Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Елорданың дәл іргесіндегі Жібек жолы ауылында демалыс үйі түк қалмай жанып кетті. Түс ауа осы тұстан қойы түтін көтеріліп, өрт сөндірушілер апыл-ғұпыл аттанған еді. Қазіргі жағдай қандай? Әріптесім Дастан Сейілханұлы сөз алады. Түгі қалмаған демалыс үй Елордадан Қарағандыға апаратын тас жолдың бойында орналасқан екен. Тілсіз жау бүгін түстен кейін сағат 4-тер жамасында тұтанған. Өрт осы демалыс үйіндегі асханада өршіген көрінеді. Кей деректерде газ балоны жарылды деп жатыр. Құдай сақтап, іштегі жұрт дереу сыртқа шығып үлгерген. Өртті лезде ауыздықтау мүмкін болмады. Өйткені жақын маңдағы өрт сөндіру бөлімшесі бұл жерден 50 шақырым жерде орналасқан екен. Құтқарушылар келем дегенше тілсіз жау біраз жерге ауыз салып үлгерді. Біз 4-1-де үйдің күлге айналғанын көріп тұрмыз. Қазір мұнда құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Тағы бір айта кетерлігі, демалыс аумағындағы үйлердің барлығы ағаштан салынған екен. Сондықтан өрт шыққан үйге жапсарлас жатқан өзге де үйлерге жалын тез тарап, сол өрттің құрсауында қалды. Қазір мұнда 10 шақты құтқарушы мен 8 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Әзірге жедел жәрдем көлігін байқаған жоқпыз. Мұндағы мамандар бізді аумаққа жақын жолатпай тұр. Айта кетерлігі, осы өрт шыққан аумаққа жақын тұрған тағы да өзге де жер үйлері бар. Ондағы тұрғындардың зәре құты қашқаны анық. Одан бөлек тағы да мында бір қойманы көріп тұрмыз. Әзірге мамандар оның қандай қойма, онда не бар екенін бізге ашып айтпады. Әзірге өрттің неден тұтанғаны белгісіз. Мамандар оны кейін анықтап жатар. Сондай-ақ қызыл жалынның қанша аумақты шарпып үлгергені де әзірге айтылған жоқ. Мұның барлығы біраз уақыттан кейін белгілі болады деп ойлаймыз. Жалпы соңында қоса кетерім, бұл демалыс үйі шамамен осыдан бір ай бұрын ғана жұмысына қайта кіріскен, оған дейін бұлар карантинде болыпты. Санитарлық норма сақталмаса, бір адам барлық отбасы мүшелеріне вирус жұқтырады. Нұр-Сұлтан қаласының қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова кейінгі уақытта осындай жағдайлардың көбейгендігін айтады. Дертке шалдыққандардың дені 18 бен 59 жас аралығындағы азаматтар. Пандемия басталғалы қалада 2,5 мыңнан астам адам инфекция жұқтырды. 34 науқастың жағдайы ауыр. Оның 12-сі өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. 1600-ден астам науқас айығып шыққанымен оны көз жұмды. Қаланың бас санитары аса қажеттілік болмаса, адам көп жиналатын жерлерге бармауды ескертеді. Қоғамдық орындарда бетперде киіп, адамдармен аулақ тұрып сөйлескен жөн. Қаламызда инфекцияның жаңа ошақтары байқалады. Бұл отбасылық ошақтар. Күн сайын біз ауруды жұқтырған отбасының 2 немесе кейде 5-7 мүшелерінен вирус анықтаймыз. Отбасылық мерекелер өткізу кезеңінде індет жұқтырғанын байқаймыз. Бұған мүлдем жол беруге болмайды. Кейбір адамдардың санитарлық нормаларды сақтамаған жауапсыз әрекеттері кішкентай балалар, қарттар мен жүкті әйелдері бар отбасының барлық мүшелері жұқтыруына әкеліп соғады. Атырауда қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің маманы вирус жұқтырды. Ол ауру белгісі байқалып, 7 маусым күні дәрігерге қаралған екен. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасында ем қабылдап жатыр. Онымен қарым-қатынаста болған барлық адам бақылауға алынды. Мемлекетіміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 30 мамырдағы қаулысына сәйкес Атырау қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімі әлеуметтік қашықтықты және күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтай отырып, қашықтықтан жұмыстарын жалғастырып жатыр. Ел бойынша осы коронавирустан кешелі бері 3 адам бақилық болды. Сөйтіп, қауіпті дерттен көз жұмғандар саны 61-ге жетті. Ал індет жұқтырғандардың саны 13300-ден асты. Оның 8138-і емделіп шықты. Былтыр ел қазынасынан бөлінген 400 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған. Бұл арғы жылмен салыстырғанда бақандай 3 есе көп сома. Бүгін мәжілісте есеп комитетінің төрағасы ақшаны алуын алып, оны дұрыс шара талмаған министрліктерге шүйлікті. Ақсәуле Байменшинан тыңдайық.
Министрлер бюджеттен бөлінген әр тиынға жауапты. Қаржыны сұраған кезде бар дәлелін айтып, жоспарын көрсетіп, сөзіне сендіретін атқамінерлер есеп бергенде күмілжей бастайды. Есеп комитеті төрайымының айтуынша, былтыр 400 миллиард теңгеден аса қаржы тиімсіз жұмсалған. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 3 есе артық. Қазір әлем елдері 60 жылда болмаған экономикалық дағдарысқа ұшырауы мүмкін деген болжам бар. Сондықтан қазына қаржысына сұрау болады. Ал шикізаттан түсетін кіріс барлық қажеттілікті жаппауы мүмкін. Былтыр 211 нысанға 22 аудиторлық тексеру жүргізіліп, 14 миллиард теңгенің дұрыс жұмсалмаған анықталған. Здесь это связано. Бұл мемлекеттік органдардың және бюджетті орындайтын министрліктердің қызметі түбегейлі өзгеріп, сапасы төмендеді дегенді білдірмейді. 2015 жылы қабылданған мемлекеттік аудит және қаржылық бақылау жөніндегі заңның нәтижелі іске асып жатқанын көрсетеді. Біріншіден аудит жүргізілген нысандар көбейді, яғни кеңінен қамтыдық, және біз тиімділік тұрғысынан сараптама жасауға көңіл бөлдік. Ақшаның мақсатсыз жұмсалғанына бір мысал. Ауаны бақылауға берілген ақша суға жұмсалған. Яғни экологиялық мониторинг жүргізу үшін 2 миллиард теңге бөлінген. Алайда бұл салада даму байқалмайды, дейді депутат Ирина Ұнжақова. Тіпті ахуал ушыға түскен. Қыруар қаржы бөлінсе де, атмосфералық ауаның сапасын бақылайтын бекет саны қысқарған. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағали бөлінген ақшаның Қазгидромет қызметін қаржыландыруға жұмсалғанын айтты. Сондай-ақ транш шекаралық өзендерде гидротехникалық құрылғыларды көбейтіпті. Ал ауа сапасын бақылауға тағы қаржы сұрамақ. Бірақ депутаттар мұны қолдамады. Халықты жұмыспен қамтуға арналған еңбек бағдарламасынан да олқылық анықталған. 2019 жылы еңбек бағдарламасында қысқа мерзімді курстарды ұйымдастыруға және грантпен қамтамасыз етуге ұлттық қордан 47 миллиард теңге бөлінді. Осы қаражатты игеру 76% құрады. Дегенмен 11 миллиард теңге игерілмей қалды. Бұл ретте микрокредиттер беру жөніндегі жоспарлар толық орындалмағанды атап өткім келеді. Жоспардағы 19 мыңның орнына болса 17,7 мың микрокредит берілген. Ал микрокредит алуға кезекте тұрған адамдар және білім алушылардың саны 50 мың адамнан асты. 2-ші жылдықта ұлттық қордан бөлінген қаражаттың игерілмей қалғанының 90%-ына дейін бұл жақ қысқа мерзімдік оқытуға бөлінген. Бұл туралы былтырған емес, алдағы жылдарда депутаттардың тарапынан, есеп комитет тарапынан көптеген сын айтылған. Біз жаппай оқытамыз. Ертеңгі күні жұмысқа орналасу деңгейі төмен 50% топ жүрді, былтыр 70%. Сондықтан былтыр күзде өкіметте бұл мәселені біз қайтып қарадық, мен алдарыңызда да болғам. Сөйтіп түбегейлі қайтып қарадық. Еңбекке бағдарламаға өзгеріс енгіздік қарашада. Еліміздің бас қаржыгері жақында ғана тағайындалған министр Ерұлан Жамаубаев былтырғы бюджет қаржысына атқарылған жұмыстарды тізді. Бюджеттің шығыс есебінен 344 бюджеттік бағдарлама, 13 мемлекеттік бағдарлама қаржыландырылған. Министрдің айтуынша, мемлекет барлық әлеуметтік міндеттерін орындаған. Былтыр республикалық бюджеттің түсімі 10 триллион теңгеден асқан, шығысы 12, ал тапшылық 1,3 триллион теңге. Өкінішке орай, өткен жылы республикалық бюджет кірістерінің 30%-ын ұлттық қордың трансферттері қалыптастырды. Бұл деген ағымдағы экономикамыздың кемшілігімен қатар атқарушы органдарының ұлттық қор мен мемлекеттік қаражатқа әлге дейін ысыраппен қарайтынын көрсетуде. Қазақстанға шикізат саласының басқа да салалардағы салық базасын кеңейту ауадай қажет. Бірақ бюджеттік ресурстарды қолданудың қалыптасқан тәжірибесі аталған жағдайды өзгертуге мүмкіндік бермеуде. Мемлекеттік қолдау шараларының пайдасын көретін негізінен тағы да сол бір компаниялар және қаржы секторы болып отыр. Ұлттық қордың қаржысын жұмсауға дәнігіп алдыңдар деген депутаттардың сөзіне қаржы министрінің жауабы дайын. Оның айтуынша, былтыр қорға 4,5 триллион теңге түскен, ал басқарудан түскен инвестициялық кіріс 1,16 триллион теңге. Бюджет кодексіне енгізілетін өзгертулер қордың жинақтау функциясын күшейтуге бағытталады, дейді министр. Сондай-ақ, квазимемлекеттік субъектілердің шотындағы игерілмеген қаржыны қайтару жұмыстары жүріп жатыр. Күні бүгінге 9 миллиард теңгеге жуық ақша қайтарылған. Ал депутаттардың бюджетті жоспарлау жүйесі қашан түзеледі деген сауалына бұрынғы қаржы министрі жауап берді.
Сейчас как происходит? Біз бюджет кодексіне арнайы түзетулер жобасын әзірледік. Және ол жақын арада парламенттің қарауына ұсынылады. Қазіргі жағдайға тоқталсақ, бізде бюджет кодексі бойынша алдымен лимиттер айқындалып, содан кейін келесі кезеңде мемлекеттік органдардың стратегиялық жоспарлары бекітіледі. Біз осы тәжірибені өзгерткіміз келеді. Яғни бастапқыда басымдықтарды, қол жеткізілетін соңғы нәтижелер көрсеткішін айқындап, соның аясында қажетті қаржы бөлген жөн. Мәжіліс депутаттары бірнеше министрліктің жұмыстан шикілік тапты. Мысалы, ақылы жолдарға бөлінген қаржының қайда жұмсалғанын сұрады. Білім саласындағы олқылықты айтып, ауыл шаруашылығы министрлігінде жаңа жұмыс орындарын құру үшін қыруар ақшалған. Есепте 264 жобаны қаржыландырғаны, бірақ осы 264 жобада 357 ғана жұмыс орнын құрылғаны атап көрсетілген. Яғни 30 миллиард теңге соммаға 264 жоба іске асырылып, не бары 357 жаңа жұмыс орнын құрылғанына назарларыңызды аударғым келеді. Яғни бір жобаны іске асыру нәтижесі бір жарым жұмыс орнын құру болып отыр. Оның бәріне 84 миллион теңгеден жұмсалды ма сонда? 30 миллиард теңгені 2019 жылы бөлінген. Бұл бөлінген қаражатқа 270 ауыл шаруашылық тауар өндірушілері кредит алды. Негізгі мақсаты бұл 2019, 2020, 2021 жылдары осы 270 проекті, кішігірім проекттер бар, үлкен проекттер бар, соларды іске кіргізу. Қазіргі сіз айтқан 375 орын, бұл осы бастапқы этапта құрылған орындар. Депутаттар ірі бизнес нысандарына салықтық жеңілдік жасаған кезде мемлекеттің де мүддесін ұмытпауды тапсырды. Себебі бюджет салықтан қағылады. Осы арада қаржы министрі мемлекеттік жоспарлау жүйесін жетілдіру үшін тиісті шаралар әзірленіп жатқанын жеткізді. Мемлекеттік бюджеттің тиімді болу тек қана бөлінген және игерілген қаражатқа байланысты емес, ол қаржылардың барлығы нақты экономикалық әлеуметтік мәселелерді шешіп, халқымыздың өмір сапасын арттыруға ықпал ету керек. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында да алға қойған негізгі міндеттердің бірі. Сондықтан бюджеттің әрбір тиіні қайда және қандай мақсатқа жұмсалғаны алдағы уақытта да депутаттық корпусының бақылауында болады. Жалпы ел бюджетінің жартысынан көбі әлеуметтік салаға жұмсалады. Есеп комитеті басшысының айтуынша, еліміздің макроэкономикалық тұрақтылығы жақсарған. Мұнайға тәуелділікті төмендету соңғы 10 жылда айтарлықтай өзгермеген. Халықтың табысы 5,5%-ке өсті, алайда табысының тең жартысын азық түлік алуға жұмсайды. Дамыған елдерде бұл көрсеткіш 10% көлемінде ғана, ал мемлекеттің қарыз мөлшері қауіпсіз деңгейде. Ақсәуле Байменшина, Хабар 24. Елде жаңа кен орындары ашылуы мүмкін. Ақмола, Қостанай облыстары мен орталық, шығыс және оңтүстік өңірлерде алтын өндіретін зауыт ашатын әлеуетіміз бар. Вольфрам, молибден, алюминий, қалай өндірісі бойынша да кәсіпорындар салынуы кәдік. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі осылай дейді. Онлайн форматта есеп берген Мағзұм Мырзағалиев қоқыс мәселесіне де жеке тоқталды. Осы күні елдегі 3200 полигонда 125 миллион тонна тұрмыстық қалдық жатыр. Жыл сайын 5 миллион тоннадан астам қоқыс жиналады. Полигондардың 83% экологиялық және санитарлық талаптарға сай емес. Өңірлерде қалдық өңдейтін тиісті инфрақұрылым жоқ. Соның салдарынан қоқысты кез келген жерге төге салатындар көбейіп барады. Былтыр ғарыштық бақылау аясында 9000-нен астам қоқыс тастайтын жер анықталды. Министрлік қалдықтарды жою бойынша кесте құрды. 400 мың тонна қоқыстың 30% жойылды. Бұл Ақтөбе облысы немесе Нұрсұлтанда жылына жиналатын қалдықтың көлеміне тең. Қайғалаға барсаңызда шетелде тіркелген көліктер өріп жүр. Тіпті дені күніге адам тасып кәсіп қылады. Сонда қаланың бірі Түркістан. Бірақ құзырлы органдар оны көрсе де көрмегендей болады. Мұны айтып отырған тек біз емес, білдей бір облыстың жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының мамандары. Мұндай келеңсіз жайттар кезекті рейд кезінде де анықталды. Неге самады? Неге самады жаңа Альфа? Кән Альфа? Кән Альфа? Жа, түсіріп алып қой бәрін.
Көрмес, түйінді көрмес. Көліктік бақылау инспекциясы мамандарының бұл әрекетіне не дейсіз? Кезекті рейд кезінде елімізде тіркелмеген шетелдік автокөліктің заңсыз адам тасымалымен айналысқанын анықтап, қашып кеткен автокөлікті алдын алып келіп берсе де көрмеген кейіп танытуда. Бұған бізде рейд ұйымдастырған басқарма мамандары да аң-таң. Рейд өткізіп жатырмыз бүгін. Сондай тасымалдауды біз анықтап, Алтын Орда автобекетінен шыққан екен. Біз соны анықтап, осы жерден сол автокөлікті тоқтатқан болатынбыз. Алайда ол бағынбай жаңағыдай қашып кетті. Біз артынан қуып барып, осы жерге алып келдік. Жаңағы ол штрафты салу инспекцияның құзыретінде болғандықтан біз осы кісілерге айттық, мына штраф салу керек. Алайда бұл кісілер салған жоқ. Біз оны инспекцияның басшылығына да айттық. Барлық дәлел бар. Заңсыз тасымал бізде жүре беру керек па сонда? Мына видеода шетелде тіркелген автокөліктің Түркістандағы Алтын Орда автобекетінен шығып бара жатқаны анық көрініп тұр. Ал мына жерде жол патрульдік полициясы аталған көлікті тоқтатқан. Бір қызығы, жаңа ғана ондай көлікті көрмедім деп тұрған көліктік бақылау инспекциясының мамандары да осы жерде тұр. Нақты айғақтарды көрсеткеннен кейін ғана есін жиған инспекция маманы сөзінен айныды. Мына кісіні сонда ұстап алып келгенін ешнәрсе көрмедіңіз ба сонда? Жоқ, мен ішінде пассажир шпайлер жоқ па? Пассажир болмады ғой. Ал көліктік бақылау инспекциясы өкілдерінің өтірігімен облыстық жол патрульдік полициясының қызметкерлері де келіспейді. Өйткені олар заңға бағынбай қашып, кейін бағдаршамның қызыл түсінен өтіп кеткеннен кейін қолға түскен автокөліктің ішінде бірнеше жолаушы болғанын айтып отыр. Сіздер ұстап тоқтатқан Альфардтың ішінде адам болды ма өзі? Болды, болды. Қанша адам болды? 6-7 адам бар еді ғой. Соның барлығына мына кісілерге айтсақ, сенбей жатыр ғой. Жоқ, ол келді ғой. Альфард келді ғой. Қысқасы, көргенде көптеген жеңедінің кері. Бір байқағамыз, біздегі көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлері заңсыз автокөлік тасымалына тосқауыл қоюдың орнына керісінше оларды өздері қорғайтындай көрінді. Әйтпесе, көзбен көріп қолмен ұстаған заңсыздыққа бұдан артық қандай дәлел керек? Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Біздің елде судың жағасында тұрса да суға жарымаған ауыл бар. Бұл солтүстік Қазақстан облысындағы Воскресеновка елді мекені. Мұнда су күніне бір сағатқа ғана беріледі. Қол жетіп үлгерген алат болмаса ол да жоқ. Ал жалғыз ілікті кемпір шал мұнараға қайдан барсын? Алыстау. Сонымен су қашан шешіледі? Мәселенің мәнісін Айдарбек Айтмұхамбетұлы біледі. Это вот меня дед набирает в эту бочку, а я набираю сама вот там с озера. Воскресеновка ауылының тұрғыны Тамара Гогина қартайған шағында осылай иін ағашпен иіліп көлден су тасиды. Осымен ыдыс-аяқ кір жуады, бау-бақшасын суарады, ішетіні құдықтан, ал су мұнарасы алыс. Мұнара 2 шақырым жерде орналасқан, көлігі барлар тасып ішеді. Ал біз секілді зейнеткерлерге өте қиын. Трактормен жүріп сатады. Бір бөшкесі 500 теңге. Алмаған айына 1500-2000 теңгеге су керек. Қымбаттау. Мұнарада мұң болып тұр. Су күніне бір сағат кешкі 6-дан 7-ге дейін ғана беріледі. Былтыр Воскресеновка ауылына 14 миллион теңге бөлініп, ескі құбырлар тазартылып, ішіне жаңасы салынған. Бұны санация дейді. Маусым айында қосымша құдықтар қазылып, құбырларға су жіберіледі. Тұрғындар өз ақшасына үйіне де тарта алады. Оған облыстық бюджеттен биыл 3 миллион теңге бөлінді. Тамара Гогина секілді зейнеткерлер суды үйіне тартқыза алмайды. Сондықтан олар әр көшеге колонка қойылса дейді. Жалпы биыл облыс бойынша 60 ауыл таза ауыз сумен қамтылады. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, Хабар 24. Ауыз судың жыры Ертіс жұртында шаршатты. Май ауданында су тарату құбырының құрылысы 10 жылға созылып әйтеуір аяқталды. Енді аз күнде ауыз су ауылдарға беріле бастайды. Орталықтандырылған су жүйесіне 14 елді мекен қосылады. Бұл сапалы тіршілік нәрі 11 мың адамға қол жетімді болады деген сөз. Осы күнге дейін май топтық су құбыры өңірдегі сақалды құрылыстардың қатарында болды. Жергілікті билік осынау маңызды жобаны 2010 жылы бастаған болатын. Кейін жауапсыз мердігерлердің кесірінен жоспар іске аспай қалды. 7 жылдан кейін ғана тұралап қалған ірі құрылыс қайта жанданып, ұзындығы 140 шақырымдық магистралды желі тартылды. Бірақ тұрғындардың қуанышы ұзаққа бармады. Жобаны тағы да тоқтата тұруға тура келген. Бұған құбырлардың бірнеше жерден жарылуы себеп болыпты.
запустили, опрессовали трубы. Су жіберіп, құбырларды жудық. Қысымын тексергеннен кейін, 90 айында қайтадан тоқтатып қойдық. Мамырдың 25-нен бастап, Көктөбе ауылына дейін, құбырлардың қысымы толық тексерілді. Бұл 25 шақырым. Енді су жұмыскер ауылына жетет. Үшінші кезекте Ақжар ауылы тұр. Біз осы айдың соңына дейін барлық жұмысты аяқтаймыз. Өткен жылы жергілікті атқарушы билік су құбырларын ауыл ішіне тарта бастады. Бүгінде 14 ауылда су жүретін құбырлар тұрғын үйлердің іргесіне дейін жеткізілген. Енді қазір пуск каналатқа жүріп отыр бүкіл ауылдарда. Осы біз магистральный бір қой водопроводтан су аламыз. Енді қазір соны тосып отырмыз. Біз өзімізде внутри квартальный ауылдың ішінде 14 ауылда дайынбыз су алуға. Бірінші этап бойынша 524 абонент өткізілді. Қазір енді магистральныйда бізде де опрессовка, пусканаладка жүріп отыр. Енді жеткізілген құбырдан келетін суды үй ішіне тартып кіргізу үй иелерінің жұмысы. Көктөбе ауылының тұрғыны Семен Начаров бұл іске бірден кірісіпті. Құбырды үйіне өткізіп алған ол енді судың келуін тағатсыздана күтіп жүр. Уже вот все провели домой. Все поставили, все теперь только ждем. Своими руками скопали. Ну кто хочет, то сделает, кто хочет этой воды, конечно, тот и будет делать. Орталық су жүйесі ауыл тұрғындарының өміріне оң өзгеріс әкелмек. Олардың алға қойған жоспарлары аз емес. Когда будет дома вода, это хорошо же, все будет под рукой. Үйде судың болғаны жақсы ғой. Ыдыс жуып, кір жусаңды қолайлы. Келешекте жунатын бөлме мен дәретхана салып аламын. Су жылтқыш құрылғы орнатамын. Бәрі қолымнан келеді. Тек су берсе болды. Май ауданының орталығы Көктөбе ауылы қазір қарқынды құрылыс алаңына айналған. Су жүйесімен қатар жолдарға жөндеу жүргізіліп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Өскемендегі батуттар балалар үшін қауіпті. Саябақтарға рейд жүргізген құтқарушылар осылай дейді. Естеріңізге салайық, былтыр Семейде осындай батутта ойнап жүрген 4 бала ауыр жарақат алған еді. Биыл шүкір ондай жағдай жоқ дегенмен, тексеріс барысында бұл құралдардың талапқа сай еместігі анықталды. Батуттар жерге бекітілмеген. Техникалық қауіпсіздік сақтау бойынша түсінік жұмыстары мүлдем жүргізілмейді. Санитарлық талаптарды да ескеріп жатқандар некен саяқ. Батуттар балалардың өміріне аса қауіпті. Қауіпсіздік ережелері мүлде сақталмайды. Бүгінгі таңда Өскемен қалалық төтенше жағдай басқармасы мен демалыс орындарындағы келеңсіздіктерді жою бойынша қат жолданды. Біз батуттарды жақсы көретін едік, бірақ биыл бұл бағыттағы жұмыстардың ұйымдастырылуы көңілден шықпай тұр. Міне 5-ақ минут ойнадық, алайда көк шаңнан көз ашпайсың. Дұрыстау керек қой мұны. Итбалық адамға ауыз салған. Бұл Маңғыстау облысында болған жағдай. Экологтар теңіз хайуаны жалғыз болған деген пікірде. Оны тез арада ұстап, Ақтаудағы оңалту орталығында қарау керек. Сол жерде емдеп, ал ауруы асқынған жағдайда көзін жойған дұрыс дейді олар. Естеріңізге салайық, осы аптада теңізге түскен 5 адамды итбалық тістеген, зардап шеккендер 7 мен 20 жас аралығындағы Форт Шевченко қаласының тұрғындары. Оларға құтыруға қарсы екпе егіліп, үйлеріне жіберілді. Вспоминая, допустим, случай, который там был 17-18 лет назад. Осыған ұқсас жағдай 17-18 жыл бұрын Ақтауда тіркелген есімде. Жағалауда жүрген, шомылып жатқан адамдарға бірнеше итбалық шабуыл жасаған болатын. Ол кезде күн қатты ыстық болды. Теңіз суының температурасы тым жоғары болып тұр. Қолынан, иығынан жеңіл жарақат алғандарға дәрігерлік көмек көрсетілді. Мына жағдайда көріп тұрғанымыз жалғыз итбалық. Балаларға тап беруден ақ оны қауіпті деп санауға жет. Тездетіп қолға түсірмесе, жағдай ушығып кетуі ықтимал. Қазір шағын жарнама, кейін жалғастырамыз. Қазақстандық ұлттық ЮНЕСКО клубтарының федерациясы The Planet of Art халықаралық фестиваліне өтінімдер қабылдау басталғанын хабарлайды. Фестиваль ғұлама ойшыл Әл-Фарабидің 1150 жылдығымен ұлы ақын Абайдың 175 жылдығына арналған. Байқауға 3 пен 18 жас аралығындағы кез келген жас суретші қатыса алады. Финал Алматыда өтеді. Қатысу шарттары: фестиваль ережесімен танысу, Әл-Фараби мен Абай шығармаларын оқып, соның негізінде сурет салу. Суреттерді Алматы қаласына жіберу.
Чехияда билікке қарсы ереуілдер өтті. Елдің түрлі қаласында 150-ден аса наразылық акциясы ұйымдастырылып, ең ірісі мемлекет астанасында болды. Бұқаралық шараларға 500-ден артық адамға жиылуға болмайды деген тыйымға қарамастан, Праганың орталық алаңына 1,500-ға жуық тұрғын келді. Халық премьер-министрді коронавирустың таралуына қарсы шараларды кеш қабылдады деп айыптап отыр. Сондай-ақ дәрігерлердің қорғаныс құралдарымен дұрыс қамтылмағандығын айтып ашынды. Одан бөлек үкімет басшысы қызметін өз мүддесі үшін пайдаланды деп премьердің отставкаға кетуін талап етті. Меніңше, билік дағдарыс кезінде дұрыс әрекет еткен жоқ. Мәселен, біз масканы өзіміз тіктік. Алайда билік алғыс айтудың орнына бетпердені қымбат бағамен Қытайдан сатып алған. Оның не қажеті бар еді? Нигерияда атышулы Боко Харам террорлық тобы ұйымдастырған ланкестік әрекеттен 69 адам қаза тапты. Қанды оқиға елдің солтүстігіндегі Борно штатының маңында болған. Қаруланған қаскөйлер елді мекенге баса көктеп кіріп, тұрғындарға бей-берекет оқ жаудырды. Бұл аздай аймақтағы мыңға тарта мал басына кеткен. Сойқан салған ланкестер жергілікті тұрғындар Боко Харам туралы ақпаратты полицияға жеткізіп отырған деп ойлаған. Барселонада халық ереуілге шықты. Наразы жұрт Ниссан зауытының жабылуына қарсы. Өйткені соның салдарынан 3,000-ға жуық адам нәпақасынан айырылғалы тұр. Қазір жергілікті билік қолдан келген көмек береміз деп тұрғындарды сабырға шақырып отыр. Наразылық акциясына 1,000-нан астам адам жиналды. Олар көшеде от жағып тәртіпсіздікке жол берген. Қытайда су тасқыны құрбандарының саны артып, 14 адамға жетті. Тағы 2 адам жоғалып кеткендер санатында. Еске сала кетейік, елдің оңтүстік және орталық бөлігінде өткен аптада басталған нөсер соңы су тасқынына ұласты. Табиғи апат салдарынан 230,000-ға жуық адам үй-жайын тастап, қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір олар уақытша орталықтарды паналауда. Ал топан судан келген шығын 500 миллион доллардан асады. Алматы арқаны кенге сала бастады. Мұндағы теміржол вокзалдары карантин талаптарын жеңілдетудің екінші кезеңіне көшті. Енді жолаушыларды шығарып салуға келгендер вокзалға өтіп тіпті вагонға кіре алады. Ұлан Нарынбек кеңірек баяндасын. Алматы 2 теміржол вокзалының қызметкерлері де келушілерді тепловизормен күтіп алады. Вокзал өз жұмысын бірінші маусымда бастаған. Ол күнмен салыстырғанда қазір адамның көптігі бірден байқалады. Алғашында шығарып салушыларға вокзал ішіне кіруге болмайтын. Ал бүгін олардың бекетке және вагонға кіруіне рұқсат берілді. Оған әсіресе үлкен кісілер риза. Бауырыма келді, көмектесіп, шығарып салуға келді. 60-тан асқанбыз, 65-теміз қазір қалай отырып кіргіземіз. Пенсиядағы адамбыз. Жұмыма қиын, көп қиын. Қайда мынау? Бір 50-50 болады ғой. Өзім 50-ақ келі тартамын. Теміржол ел экономикасының күре тамыры, алысты жақындататын көлік құралы. Бүгін Алматы Петропавл, Алматы Нұрсұлтан бағытына тағы 2 поезд қосылды. 1 маусымда жұмыс бастаған кезде пойыздар көп болған жоқ, әуелі 7 пойыз ғана жүрді. Бірте-бірте олардың қатары артып келеді. Бүгін тағы 2 бағыт қосылды. Осылайша басқа қалаларға 13 пойыз жүріп жатыр. Жалпы біздің вокзал карантинге дейін 24 пойызға қызмет көрсетіп келген. Әзірге санитарлық талаптар сол күйінде қалады. Вокзалға маскасыз кіруге болмайды. Орындықтардың арасы да алыс. Ал дене қызуы бар жолаушы анықталса, бірден медициналық пункттегі карантин бөлмесіне жеткізіліп, жедел жәрдем шақырылады. Жолаушылар бұл талаптың барлығын білеміз дейді. 1-1,5 метр арасында өшіретті тұрғанда сүйту керек. Сон қолды жуу саны қылан. Антисептикіміз бар, мына маскаларымыз бар, сосын нелеріміз бар, ғойшым. Бар ғой барлығы. Перчатка бар ғой. Пойызға отырғызу бұрынғыдай жүруге 40 минут қалғанда басталады. Жолаушылар туысқандарын сағынды ма, әлде үлгермей қаламыз деп қорықты ма, әйтеуір пойыз келгенде арақашықты сақтауды ұмытып кетті. Ұлан Нарынбек, Айдар Әбдешев, Хабар 24, Алматыдан. Ал Алагөлде алдағы демалыс күндері шомылу маусымы ашылады деп жоспарланып отыр. Онда биыл 200-ден астам демалыс орны қызмет көрсетеді. Осыған орай арнайы мониторингтік топ көл жағалауындағы туристік нысандарды тексеруге кірісті. Келушілердің қауіпсіздігін арнайы даярлықтан өткен мамандар мен тәртіп сақшылары және санитарлық эпидемиологиялық қызметкерлер қадағалайды. Айта кетейік, Алагөлдің Алматы облысындағы бөлігінде демаламын деушілерден коронавирусқа қарсы тестілеуден өту талап етілмейді. Дегенмен олар қорғаныш заттарын қолданып, 2 метрлік арақашықтықты сақтауға міндеттеледі.
Мониторингтік топ 2 күннің ішінде 70-ден астам туристік нысанды тексерді. Олардың біразы шомылу маусымына әлі дайын емес дейді мамандар. Ал Алакөлге берілетін жолдамалар бір ай бұрын сатылып кеткен. Сондықтан мұнда келушілердің қатары биыл өте көп болады деп күтілуде. Солтүстік Қазақстан облысында былтырғана салынған жол жарылып жатыр. Мердігер ұйым кемшіліктерді кепілдік шарты бойынша қалпына келтіріп берем дейді. Бірақ бұл сөзге тұрғындардың көңілі толмай отыр. Шалғайдағы жұрттың өкпен азын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Қайранкөл ауылына дейінгі жол салынып жатқаннан сынға ұшырады. Жергілікті жұрт бұл туралы бір емес бірнеше рет айтты. Адамның сөзі де, ақшаның өзі де желге ұшқан сыңайлы. Қалыңдығы 3 сантиметр. Онда асфальт салынам екен. Өзімізді қанша айттық, ана жол салып атқандарға айттық, сендер не істеп атсыңдар? Мына ақшаны жеп күлді, неді ертең не болады деп. Міне жағдай, жолдың жағдай осы, жаңа бөлінген ақша бәрі текке кетті. Шенеуніктердің бұл жолды қалай қабылдағаны қайран қалдырады. 600 миллион теңгенің асфальты шұрық тесік, қалыңдығы қылдай, асты бос. Сосын астында 10-15 сантиметр аралас қиыршақпен цемент араласыпан сондай не болу керек. Ресайклируемый слой дейді оны. Ол жоқ. Жолдыбай Тентеков жолдың жағдайын жазбай таниды. Былтыр ол осында арнайы келіп сынамалар алды. Сарапшының сөзі сапасыз салынған. Біз сынама аламыз. Сол сынаманың екеуі сәйкесі келмеді. Қалындығы шықпады. Онау смет арқылы 5 сантиметр болу керек қалындығы. Ол 2,5-3 сантиметр шыққан. 18 шақырымға 600 миллион теңге бөлінген бюджеттен. Сол мынау 1 шақырымға 33 миллион ақша бөлінген. Осындай ақшамен кәдімгі басқа кімдер құрылысшылар келген кезде олар дұрыстап жақсылап істейтін еді. Мердігер ұйым кепілдік бойынша бәрін осы айдың 15-ine дейін қалпына келтіруі тиіс. Бірақ жолда бірде бір техника жоқ. Оған бас ауыртып жатқан ол да жоқ. В области больше дорог поломанных нет. Облыста бұдан басқа бөлінген жол жоқ па не? Әлде жол жөндейтін біз ғана ма? Айттық па, істейміз, кепілдік бар. Бұл компания бірінші рет сыналып жатқан жоқ. Олар өткен жылы Заградовка ауылының жолында жөндеп жарытпады. Онда 340 миллион теңге бөлінген. Ал биыл Петропавлдың аулаларын асфальттайды. Жол жөндеушілердің кеуде соғып айтатын бір сөздері бар. Біз 2 жыл бойы ойылған, жарылған жерлерді өзіміз өз ақшамызға жөндеп береміз дейді. Бұл міндет түрде берілетін кепілдік мерзімі. Содан кейін оны ешкім де істемейді. Сонда 2 жылға жарайтын жол кімге керек? Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, Хабар 24. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтың шарттарын толық орындап отыр. Қырғыз республикасының екі ел шекарасындағы ахуалға тек қазақ тарабы кінәлауы орынсыз. Ел үкіметі өкілдері осыны айтты. Нақты дәлелдер келтірді. Жалпы қазір эпидемиологиялық жағдайға байланысты шекарадағы 7 өткізу бекетінің 2-і ғана жұмыс істеп тұр. Ал шекарадағы көлік кептелісіне көрші елдің тасымалдаушыларының құжат мәселесіне келгенде кем-кетік көп кетіретіндері себеп дейді жауаптар. Мәселенің мән-жайын әріптесім Нұршапағат Несіпбаев анықтап көрді. Қазақ-қырғыз шекарасында көліктерді өткізу жылдамдығы наурыз бен мамыр айларының аралығында 2,5 есе төмендеген. Бұл Айырқалпақ ағайының экономика министрлігі жариялаған мәлімет. Оған сай былтыр аталған кезеңде шекараны 86 мың жүк көлігі кесіп өтсе, биыл бұл көрсеткіш 32 мыңға дейін азайған көрінеді. Бұдан бөлек ресми Бішкек 7 өткізу бекетінің 2-ге дейін қысқарып көлік кептелісінің пайда болғанына наразы. Порядка 300-400 машин. 300-400-дей көлік 2-3 күн бойы кептелісте тұр. Қырғызстаннан Қазақстанға өту рәсімін қарадым. Негізі шекара асу тәртібі қиын емес. Көлік пен жүргізушінің мәліметтері тіркеліп, Қазақстан аумағына жіберілуі тиіс. Дегенмен көліктер өте баяу өткізіліп жатыр. Сондықтан кептеліс пайда болды. Жалпы Қырғыз Республикасы шекарадағы мәселені соңғы 1 жылдың ішінде бірнеше рет көтерген. Тіпті екі жақты келіссөздерді бұлай қойып, Еуразиялық экономикалық одақ мекемелерінің отырысына да сан мәрте алып шығыпты. Алайда еліміздің сауда және интеграция министрлігі біздің тараптан кемшілік жоқ дейді. Барлығы келісім бойынша керек болса, одақ аясындағы талаптар аясында жүзеге асып жатқанын айтады. Ал шекарадағы ахуалға келсек, 7 бекеттің 5-і коронавирус пандемиясына байланысты жұмысын уақытша тоқтатқан. Эпидемиологиялық жағдайдың жақсаруына байланысты
барлық өткізу пункттерінің жұмыстарын жалғастыру туралы, қайтадан жандандыру туралы шешім қабылданды. Екінші себеп, бұл жерде қазір өздеріңіз білесіздер, мамыр айы, яғни көктем келді. Жеміс-жидек, көкөніс өнімдерінің пісу кезеңдері артып кетті. Соған сәйкес үлкен жүк көліктері бар ғой, азық түліктер таситын, солардың саны көбейіп кетті. Мысалға, былтырғы жылмен салыстыратын болсақ, мамыр айында 5000-нан аса көлік жүк тасыған. Ал дәл қазір ол кезде 7 пункт жұмыс жасаған. Ал қазір 2 пункт 4000-нан аса тауарды, яғни 4000-нан аса жүк көлігін тексеріп, соған сәйкес өзі бір кептелістер туындауда. Жалпы шекарадағы ахуал Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде экономикалық комиссия отырысында екі рет қаралған. Екеуінде де Қазақстанның талаптарды бұзбаған анықталған. Есесіне еліміздің мемлекеттік кірістер комитеті қырғыз көліктердің жиі заң бұзатынын алға тартады. Тиесілі қосылған құн салығын импорт бойынша төлемеген жағдайлар болды. Бұндай барлық мәліметтерді біз жинап, қырғыз әріптестерімізге бірнеше рет былтыр бағыттағанбыз бұндай ақпараттарға. Сондай ұсыныстар жібергенбіз, бірақ олар Қырғызстан тарапынан жауапсыз алды. Қырғыз көліктерінің заңды белден басуы салдарынан ел қазынасына 20 миллиард теңгеден астам қаражат уақытылы түспеген. Бұдан бөлек өзге де заңға қайшы әрекеттер анықталған. Вместе с тем проблема есть. Өзекті мәселелердің бірі көлеңкелі импорт, яғни Қытайдан Қырғызстан арқылы тасымалданып жатқан заңсыз тауардың көлемі өте ауқымды. Бұдан бөлек ілеспе құжаттар да көліктегі тауарларға сай келмей жатады. Жалған транзит те жиі кездеседі. Әр бесінші жағдайда Ресейге өтуі тиіс көлік елімізде қалады. Солай бола тұра олар салық төлемейді. Бұдан бөлек былтыр тауарларды Қазақстанда тіркелмеген азаматтарға рәсімдеу дерегі тіркеліпті. Алайда айырқалпақты ағайын бұл бағытта бірлесіп жұмыс істеуге дайын емес көрінеді. Айтпақшы, материал эфирге әзірленіп жатқанда жете өткізу бекетінің алтауы ертең өз жұмысын жалғастыратыны анықталды. Нұршапағат Несіпбаев, Ержан Рахманбердиев, хабар 24. Қос қолымен қалам ұстап теңдей жазу жазатын адамды көрдіңіз бе? Маңғыстау облысының Батыр ауылында тұратын қаршадай қыздың осындай қабілеті бар. Жасы 10-да. Ақтілек Мұратбаеваның бойындағы мұндай ерекшелікті ғылымда амбидекстрия деп атайды. Тіпті солдан оңға, оңнан солға қарай жаза беретін мұндай қабілет жер шары тұрғындарының 1%-інде ғана кездеседі екен. Мұнайлы ауданындағы дарынды қызбен тілшілеріміз жүздесіп қайтты. Дүйсенбі күні болады. Ақтілек мектепке 5 жасында барған, қолға енді қалам алған бүлдіршін бірден теріс жаза бастапты. Яғни оңнан солға қарай жазады. Алғашында түсінбеген ата-анасы баласының бұл қабілетін бір жылдан кейін бірақ байқаған. Ақтілектің жазуын олар айна арқылы ғана оқи алады. Күнделікті мен оның қолынан өзім ұстап отырып, мектептегідей оң жағынан бастап жаздырам. Оң жақтан бастап. Ал өзіне мен сабағыңа енді қарай бер, мен жұмыстарымды жасай беремін деп кетіп қалған кезде ол өз тілінде жазып сайтып бәрін. Біз оны бұл қалай жазу, не үшін бұлай жазады түсінген жоқпыз. Дәптерді бір күндері, дәптерді алдын жазған жазуын бұлай қарадым, бұлай қарадық түсінген жоқпыз. Дәптерді ашып бұл жарыққа қараған кезде, жаңаға терісінен жазылған, ал бұлай қараса оңынан қараған кезде, біз уже содан біліп бастадық оның терісінен жазып бастайтын. Мен мектепке 5 жасымнан бастап бардым, әріп танығалы бері осылай өз тілімде жазып бастадым. Бізге апай мектептен үй тапсырмасын бергенде, біз мама екеуміз бірінші мен өзім сол қолмен черновикке жазамын өз тілімде, алып болай апайға түсінікті болу үшін оң жағынан бастайым. Ақтілекке бұл қабілет сабақ оқуда қиындық туғызған емес. Ол сондай-ақ қос қолымен бір уақытта қатар жазалады. Оң қолымен де, сол қолымен де жазған әріптері де дәптерге бірдей түседі. Мамандар мұндай ерекше қабілеттің әлемде өте сирек кездесетінін айтады. Амбидекстрия қабілеті бар адам барлық нәрсеге жобалаушы көзімен қарайды. Яғни ол әр нәрсені жан жақты детальді қарастырады. Ақтілектің теріс жаза алуына аталған ерекше қабілет әсер етеді. Негізінен барлық адам амбидекстр болып туылады. Алайда уақыты келгенде адамдар сол немесе оң қолмен жазуды таңдайды. Әдетте баладан оң қолмен ғана жазуды мұғалімдер мен ата-аналар талап етеді. Ал ақтілектің бұл тұрғыдан жолы болды. Жазуды еркін үйренген оның бас миы жартышарлардың екеуі де бірдей дамыған. Ақтілек сурет салып ән айтудан да қатарының алды. Кейіпкеріміз болашақта қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болуды армандайды. Қазірдің өзінде облыстық республикалық жарыстарда көркем сөз оқудан топ жарып жүр. Биыл 3-ші республикалық атадан мұра байқауының мектепшілік деңгейінде 2-ші орынға ие болып, Алматы қаласына жолдама алды. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24.
Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.